қазіргі Астана мен бұрынғы Ақмоланы салыстыруға келмесе, егемендік алған жылдар небәрі 200 000-нан астам халқы бар аймақ ауыл шаруашылығымен белсенді айналысады. Тоғыз жолдың торабында орналасқан жергілікті халық Орта Азия мен Батыс Сібір аралығында ірі қара саудасын күшейте бастайды. Әрі қалада аграрлық секторға арналған көліктерді шығаратын үлкен зауыт жұмыс істейді. Десе де өңір экономикасы қарқынды дамыған орталықтың қатарына жатпаған мәлім. Выношу на ваше рассмотрение очень важный для жизни республики, особенно перспективу, вопрос о переносе столицы нашей страны. Елбасының 1994 жылдан бастап көңілінде жүрген идеясы 1996 жылы қайта көтеріледі. Астананың орнын ауыстыруға нақты дәлелдер келтіреді. Бірақ бұл ойды іске асыру экономикалық жағынан да, психологиялық жағынан да отыста мүмкін емес көрініпті. Халық тіпті дайын болмаған. Біраз қауіп болды. Себетін адамдар аз емес болды. Парламенттің өзі екіталай пікір бөлініп, не істейміз дегенде керек пе? Қиын кезде, қиын қыстау заманда осы кезде келу, бару дегенде мұғалімдерге жалақы жетпей жатыр, зейнетке көтере алмаймыз дегенде, ана істеген жолдың көп жасау керек дегенде, шынымен қарасаңыздар шешетін дүние көп болды. Ақыры шешім қабылданды. Көрікті қала Алматыдан беймәлім солтүстік өңірге қоныс аудару көпшілікке оңайға соқпады. Экономика мен әлеуметтік жағдай шатқаяқтаған заманда әрбір тиын қымбат еді. Елбасы үндеуінен кейін үнсіз қалуға намысы жібермеген ел азаматтары қақаған аязбен бетпақ далаға бет алады. Ал жергілікті билік өкілдері барынша жағдай жасауға тырысып бағыпты. Көшіп келген мемлекеттік ұйымдардың орналасуына, оларды күтіп алып, жаңағы жайғастыруға соның ішінде жүрдік. Неге десеңіз, Ақмола облысы, оның ішінде Целиноград ауданы, және Целиноград ауданының аудан орталығы осы Ақмола қаласының орталығында болатын қазіргі Астананың. Дәл Астананың ауысу тұсында қос палаталы парламенттің құрылуы қол жеткізген жетістіктердің бірі болды. Жоғарғы кеңес ұғымы жойылып, 1995 жылы алғаш рет Қазақстан Республикасы парламентінің мәжілісіне 67 депутат сайланды. Но парламенттен бір темір жол состав пассажирский сол келді. Оның ішінде депутаттар да бар, оның ішінде мемлекеттік қызметкерлер де бар. Мен ойымша онда бір мыңдай адам болған шығар, мына парламент жағынан үкімет жағы бар. Әрине, халық қалаулыларының біразы келіскенмен ол тұста елдің экономикалық жағдайы көтере ме деген сауалдар жиі қойылды. Тарихи қоныс аударудың куәгеріне айналған Жігер Тумырзаұлы күні бүгінге дейін өткенді жиі есіне алады. Ең мықтылары, ең сенімділері қалды. Кейбіреулері болды, тығылып қалып қалғандар. Олар 5 жылдан кейін келе бастады. Жаңа қаланың келбетін бәсекеге қабілетті ету мақсат болғанмен егемендік алған жылдары тез арада оны іске асыру мүмкін болмады, қаржы қол байлады. Десе де президент сәулет мамандары мен құрылысшыларға ұтымды идеялар тастап отырған. Президент принял решение, что президент толыққанды бас жоспарды дәл сол тұста өзгертуге мүмкіндік жоғын білді. Десе де қысқа мерзімде қаланы Астанаға айналдыру керек болды. Сондықтан біз барлық күшті президент отырған аумаққа салдық. Яғни ол Есіл өзенінен Жеңіс көшесін қамтып Бөгенбайға жетпей орналасқан орталық еді. Қазіргі кезде республика аталған. Дәл сол көшелерді халықаралық стандартқа сәйкес етуге ұмтылдық. 2000-ші жылдардың басында Астананы ары қарай дамыту жоспары жүзеге асады. Осыған орай елбасы өңір-өңірдің сәулетшілерінің қосып бас жоспар дайындауды тапсырады. Әр құрылыс нысаны, қала келбеті халықаралық талапқа сай болсын деген ниетпен Нұрсұлтан Назарбаев шетелдік мамандарды да тарта бастайды. Қаланың бас жоспары үшін 47 шығармашылық ұжым бәйгеге түседі. Дегенмен атақты сәулетші Кисе Куракаваның жобасы жеңіп шығады. Куракава вот после этого такого Куракаваға менің лекциям ұнаған сында, кейіндері талай жүздестік. Мен онымен ешбір экономикалық қаржылай байланыста болмағандықтан кез келген сұрақты ашық қоя беретінмін. Мысалы, қаланың бас жоспарын құруға үңілген сәтте көп қабатта айналмалы жол, болмаса сол жақ бетте кең көшелердің сызбаларын байқамадым. Ыңғайсыз сұрақ қойдым деп біраз ренжіп қалдым. Көшенің неге тар жоспарланғанын сол кезде түсіндім. Ол еліміздің мүмкіндіктерін ойлап, артық шығын шықпауын ескеріпті. Талайдың көңілінде күдік ұялатқан сауалдар уақыт өте өз шешімін
шешімін таба бастады. 1999 жылы Астана ЮНЕСКО шешімен әлем қаласы атағына ие болады. 2000 жылдан бастап Астаналар мен ірі қалалардың халықаралық ассамблеясының мүшесі атанды. Қала Қазақстандағы ірі бизнес орталығының біріне айналды. Бүгіндері мұнда 128 мыңнан астам шағын және орта кәсіпкерлік нысандар жұмыс істеп келеді. Осы аралықта 10 миллион шаршы метр тұрғын үй салынған, адам саны 1 миллионнан асып жығылады. Ел бюджетіне қосып отырған инвестициялық үлесі 10%-ға жеткен. 20 жыл ішінде қарасаңыздар бәрі ақталды. Одан асыра орындалды деп айтуға болады. Ал Астана қазір бүгін ерекше қала болды. Дүниежүзілік деңгейде архитектураны алатын болсаңыздар, қандай нысандар, қандай үйлер, қандай ғимараттар салынды. Соның барлығы дүниежүзілік, озық мына архитекторлар, сәулетшілер келіп, өз жобаларын ұсынып, сол іске асты. Ағымдағы жылда Астана үшін сынға толы жыл болды. Бүкіл әлемнің назарын аудартқан Сирия түйткілі дәл бізде шешімін тапты. Президент ұсынған бұл бастамада өз нәтижесін берді. Себебі Сирияның қарулы оппозициясы райынан қайтып, бейбіт келісімге келу шешімін қабылдады. Сонымен қатар ерекше ықыласпен күткен Астана Экспо 2017 халықаралық көрмесі де ойдағыдай өтіп, жүздеген аса мемлекеттің басын қосты. Қазір бәріміздің Астана мақтанышымыз. Мына Экспо өтті. Басқа жиындар өтіп жатады. Бір жаққа бара қалсақ шетелге, бізге бірінші айтатыны, ой, сендердің астаналарың қандай тамаша дейді. Экспо қалашығы келер жылдан бастап үлкен халықаралық қаржы орталығын айналады. Әрі ел экономикасының жаңа бағытта дамуына серпін бермек. Талайсыннан сүрінбей өтіп, әр қазақтың жүрегінен өз орнын таба білген Астананың өткені мен бүгіні осы. Елбасының идеясы мен ұсыныстарының арқасында елорда батыс пен шығыс мәдениетін бойына сіңіріп, Еуразия кіндігінде әлемдік өркениеттерді толыстырған көз тартар бірегей келбетке ие болды. Назым Мәлік қызы Нұрлан Өтегенов, арнайы шарайна үшін Астанадан.